Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар? Hello dear students and welcome to my YouTube channel Жанр English. Жанр English YouTube арнасына қош келдіңіздер. Бүгін біз ағылшын тілінде ең көп қолданылатын сөздерді үйренуді жалғастырамыз. Сонымен бірінші сөзіміз to give, беру. Мысалы, give her these pearls. Мына меруерттерді оған бер. Give her. Бұл жердегі her дегеніміз оған, яғни қызды айтқандағы оған. These, мыналар, pearls, меруерттер. Give her these pearls. Мына меруерттерді оған бер. Екінші сөз well, жақсы. Мысалы, you know me so well. Сен мені өте жақсы білесің. You, сен, know, білесің, білу. Me, мені, so well, өте жақсы. Бұл жердегі so деген сөз, өте деген сөз. So well. You know me so well. Сен мені жақсы білесің. Сен мені өте жақсы білесің. Келесі сөз only, тек қана, жалғыз. Мысалы, you are my only friend here. Сен менің осындағы жалғыз досымсың. You are, сен, my, менің, only, жалғыз. Friend, дос, досым, here, осында, осындағы. You are my only friend here. Сен менің осындағы жалғыз досымсың. Келесі сөз those. Анау, аналар. Бұл жалпы көпше түрдегі сөз, адамдарды, бірнеше заттарды нұсқап айтқан кезде қолданылады. Бұл those сөзін алдыңғы сабақтарда үйренген болатынбыз. Ол туралы видеоны жоғарыдағы сілтемеден немесе астынан таба аласыздар. Ал енді мысал келтірейік. Those boots belong to my friend. Бұл сөйлемді тура аударатын болсақ, мына етік менің досыма тиесілі. Ал енді мағынасы бойынша аударатын болсақ, мына етік менің досымдікі. Those boots, мына етік. Жалпы ағылшын тілінде бұл етік өзі көпше түрде беріледі, бірақ біз оны қазақ тіліне аударған кезде жекеше түрде аударамыз. Those boots, мына етік. Belong, тиесілі, to my friend, менің досыма. Those boots belong to my friend. Мына етік менің досымдікі. Келесі сөз to tell, айту. Мысал келтірейік. Can you tell me which way to go? Бұл сөйлемді тура аударатын болсақ, қай жолмен жүруім керектігін айта аласың ба? Ал енді мағынасымен аударатын болсақ, қай жаққа қарай жүруім керектігін айта аласың ба? Can you tell me? Маған айта аласың ба? Бұл жердегі tell айту, me маған. Can you tell me? Маған айта аласың ба? Which way? Қай жол? To go. Бару. Can you tell me which way to go? Қай жаққа қарай жүруім керектігін айта аласың ба? Келесі сөз very, өте, қатты. Мысалы, I am very upset right now. Қазір қатты көңілім түсіп отыр. I am very upset. Бұл жердегі I am, мен, very, өте, қатты, upset, яғни көңілі түсу, жабырқау. Right now, дәл қазір, қазір деген мағына. I am very upset right now. Қазір қатты көңілім түсіп отыр. Келесі сөз good, жақсы. Мысал келтірейік. You are a good person. Сен жақсы адамсың. You are, сен болып табыласың. A good, жақсы, person, адам. You are a good person. Сен жақсы адамсың.
Келесі сөз with us. Бізбен бірге. Мысалы, do you want to go with us? Бізбен бірге барғың келеді ме? Do you want? Сен қалайсың ба? To go, бару, with us. Бізбен бірге. Do you want to go with us? Бізбен бірге барғың келеді ме? Келесі сөз life, өмір. Мысал келтірейік. This is the best day of my life. Бұл менің өмірімдегі ең тамаша күн. This is дегеніміз бұл. The best, ең үздік, жақсы, тамаша деген сөз. Day, күн, of my life, менің өмірімдегі. This is the best day of my life. Бұл менің өмірімдегі ең тамаша күн. Сонымен соңғы сөз there. Ол жер, сол жер. Мысал келтірейік. Did you go there? Сен ол жерге бардың ба? Did you go? Бардың ба? There. Ол жер немесе сол жер. Did you go there? Сен сол жерге бардың ба? Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ сіздердің көңілдеріңізден шықты деген үміттемін. Егер ұнап жатса, онда міндетті түрде лайк басыңыздар және астына өз пікірлеріңізді білдіруді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген сабақтар шығатын болады, сондықтан арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. See you in the next video. Bye! Келесі сабақтарда көріскенше сау болыңыздар.